Баршаңызға сәлем. Бүгін 8 пішінді балды торт жасаймын. Қазанға жұмыртқа, қант, шымшым тұз себіп, бал салып араластырамыз. Жоғары сапалы және қош иісті балды таңдауға тырысыңыздар. Сонда торттарыңыз қош иісті болып шығады. Сары май қосып, қазанды орташа отқа қойып, массаны қайнағанға дейін тұрақты араластырамыз, бірақ қайнатпай аламыз. Қазанды оттан алып, сода қосып араластырамыз. Әрекетке сода түскендіктен масса белсенді көбіктеніп көтеріледі. Енді массаны бөлме температурасына дейін салқындағанша күту керек. Суығаннан кейін ұн қосамыз. Алдын ала ұнды иліктен өткізген жөн. Бірден ұнның жартысын қосып араластырамыз. Қалған ұнды жұмыс орнына себіп, ары қарай қолмен илейміз. Сізге қамыр жабысқақ болып көрінуі мүмкін. Рецептте көрсетілген мөлшерден артық ұн қоспауға кеңес беремін. Әйтпесе қамыр ұнға толып, ол құрғақ және қатты болып шығады. Біз оны пакетке орап, тоңазытқышқа 2-3 сағатқа жібереміз. Бір түнге де қойып қоюға болады. Менде қамыр бір түн тұрды, қамыр тығыздалып, қолға жабыспайды. Енді қамырды 2-ге бөліп, жұқа етіп жаямыз. Қалыңдығы 2-3 мм. Піскен уақытында көлемі ұлғаяды. 8 санын А4 қағазына салып қиып алдым. Қағаз жабысып қалмас үшін қамырдың бетіне кішкене ұн себеміз. Трафаретті қойып, пышақтың көмегімен кесіп аламыз. Тек сандар ғана емес, шеңбер не болмаса сурет те болуы мүмкін. Абайлап трафаретті аламыз. Қалған қамырды жинап, қайтадан жайып, кесіп аламыз. Қамыр піскен уақытында көпіршіктенбес үшін шанышқымен шаншимыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 2-3 минут сәл қызарғанша пісіріп аламыз. Коржды пеште көп ұстамаған жөн, әйтпесе олар өте құрғақ және қатты болып шығады. Корждар піскенше таңқурай конфитюрін жасаймын. Қазанға таңқурай, қант, кукуруз крахмалын салып, кішкене су құйып, орташа отқа қойып қайнағанға дейін тұрақты араластырып тұрамын. Дәндерін алып тастау үшін електен өткіземіз. Таңқурай конфитюріміз дайын. Тортымызды жинағанға дейін салқын жерге қойып қоямыз. Коржымыз піскеннен кейін сәл көлемі ұлғайды. Содан кейін қағаздан ақырындап аударып суытып аламыз. Енді крем жасаймыз. Ыдысқа творожныйсы, қант ұнтағы, қою клейге құйып, миксермен бір келкі масса болғанға дейін шайқаймыз. Креміміз өз формасын жақсы ұстауы керек. Енді тортымызды жинаймыз. Балды коржымызды қойып, бетіне кремді кондитерлік қаптың көмегімен қоямыз. Кремнің ашық жерлеріне таңқурай конфитюрін кондитерлік қаптың көмегімен құямыз. Осылайша екінші коржымызды да жинаймыз. Ақырғы коржға кремнің үстіне қалған корждың қамырынан жұлдыз және кішкене жүректер кесіп пісіріп алдым. Таңқураймен, қарақатпен, жусаймен әсемдедім. Өздеріңіз қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Тоңазытқышқа 2-3 сағатқа қойып қоямыз. Балды корждан 8 санды тортымыз дайын. Өте дәмді және нәзік болып шықты. Ортасындағы таңқурай конфитюрі ерекше дәм береді. Астарыңыз дәмді болсын. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сіздермен бірге болған Әйгерім.